Ассаламу алейкум, эфирде Универньюз информациялық бағдарламасы. Студияда мен Нажимаден Атагулаев. Жасыл Макан Улума Милли Жойбар шеңберіндегі ләжілер пайтақтымыз Нүкс қаласы аймағында алып барылды. Бұл жойбарда Бердақ атындағы Қарақалпақ мемлекетлік университеті жамааты һәм студент жасары өз белсенділігін көрсетті. Жойбар шеңберінде абадаластыру һәм көкелем зарластыру жұмыстары алып барылды. Бұл хақында толығырақ мағлұмат осы репортажымызда. Акцияда Қарақалпақ Республикасы Жоғарғы Кеңесі басылығының орынбасары Рустам Сапарбаев қатынасып, жасылар менен біргелікті терең тәлерін екті һәм бұндай акцияларда жасыларымызды еледе белсенді болуына шақырды. Бүгінгі акцияда қатынасқан барлық жасыларға өз миннетдаршылығымызды білдіреміз. 21 октябрь өзбек тіліне мемлекеттік тіл билігі берілген күн. Сәне мұнасибеті менен математика факультетінде байрам кешесі болып өтті. Бұл хаққында толығырақ мағлұмат кейінгі репортажымызда. Математика факультеті тьютері Айпара Римбаеваға біріктірілген студентлер тарапынан 21 октябрь өзбек тіліне мемлекеттік тіл билігі берілген күн мұнасибетіменен «Мухаддаса мунаварым» ана тілім атлы байрам ләжі болып өтті. Ләжді жасылар істер бойынша декан орынбасары Жеңіс Нүзекеев хам тьютерлар мейманда болды. Студентлер тарапынан ана тілімізге болған хұрмет хам сыйластықлар сәулеленген сахналық көріністер, қосықлар, монологлар хам қызықлы ойлар болып өтті. Соның менен бүгін сізге жеткермекші болған хабар хам жаңалықларымыз өз жұмағына жетті. Хош, сау саламат болың.